Бүгін Ақордада ұлттық қауіпсіздік стратегиясының 2015 жылғы жүзеге асырылу барысы, сондай-ақ көші-қон саясатын жүргізу жайына қатысты мәселелер қаралды. Нұрсұлтан Назарбаев қауіпсіздік кеңесінің мүшелерін тегіс жинап, бірқатар жайттарды саралады. Президент экономикалық өсімге кедергі болып отырған жаһандық факторларды екшеп, жақын елдердегі діни экстремистік және террористік негіздегі қауіптерді талқылады. Сондай-ақ мемлекет басшысы дағдарысты қоғам болып бірігу арқылы ғана жеңіп шығуға болатынын айтты. Қауіпсіздік кеңесінің бүгінгі отырысында біз қабылдаған бұрынғы шешімдерімізді бағдарламаларының орындалуын тыңдайтын боламыз. Бірінші мәселе мен екінші мәселе мен ішкі миграция, сыртқы миграция жөніндегі барлық екі мәселені қараймыз. Солардың ішінде елдің барлық саладағы қауіпсіздігіне істеліп жатқан жұмыс қазіргі, болашақта қандай жұмыс істеуіміз керек, төңірегіміздегі болып жатқан ахуалды сараптауымыз керек, соның бәрін жасаймыз. Миграция жөнінде мәселелер айтатын мәселелеріміз көп. Ақылдасып бірге шешімдер қабылдауымыз керек. 15 жылда қабылдаған біздің шешімдеріміздің қалай орындалғанын қарау мәселесі. Екінші жағынан жаңағы мен айтқан көші-қон мәселелер, миграция мәселелері жөнінде. Экономикалық қауіпсіздік саласында үкіметке және жергілікті органдарға жұмыс орындарды сақтау, жалақысын уақытында төлеу және экономиканы диверсификациялау жөнінде тапсырмалар берілді. Екінші мәселе жөнінде, атап айтқанда, сол миграция саласында біздің қандастарымыз басқа елдерден қайтып келе жатқандарға жұмыс орындарды және білім беру, одан кейін жаңағы Қазақстан аймақтар бойынша тиімді пайдалану жөнінде жоспарлар белгіленіп, тиісті мемлекеттік органдарға тапсырмалар берілді. Ерекше атап өту керек, біздің конституциямыз екі елдің азаматтығын рұқсат етпейді. Сондықтан осы екі елдің азаматтығын алдын алу және басқа елдермен бұл мәселе жөнінде мәліметтермен алмасу жөнінде сыртқы істер министрлігіне және ішкі істер министрлігіне тапсырмалар берілді.